Келіндер сан түрлі болады. Жүйкесі жұқарған. Кеттік болды. Өшірмеңіз болды, өшіріңіз. Стоп! Жылауық. Ой, все, сейчас заплачу. Батыл. Кірпияз. Көңілді. Подождите, не снимайте. Бірақ бәрінде ортақ бір мақсат. Еліміздегі нәтижесі тосын сыйға толы әрі қайталанбас реалити жоба келіндер бәйгесінде жеңіске жету. Сонымен ойын ережелері қарапайым. 4 қалыңдық апта бойы бір-бірінің тойына барып, келесі 4 көрсеткіш бойынша үкім шығарады. Ас мәзірі. За меню я ставлю 1 балл. Шикі деп айтқаннан кейін мен түріне қарап, жегім келмей қалды. Ужас, как мне стыдно. Мейрамхананың безендірілуі. Весь зал такой был грязный, мрачный, темный. Ойын сауық бағдарламасы. Ерсі өп көрінді. Құдықтар жұрттады деп. Әлбетте қалыңдықтың бейнесі. Коронасы өзіне ыңғайсыз болған саяқта түсіп кете берді. Қарсыластарынан ең көп ұпай санын иемденген қатысушымыз жеңімпаз атанады да экзотикалық елге саяхатқа жолдамалады. Бұл түс емес, бұл ақиқат. Тағы да келіндер бәйгесі Таразда. Тағы да тараздық келіндер бас жүлде жолында үздік екендіктерін дәлелдеуге дайын. Көне қалаға 2018 жылы 2020 жыл болады екен. Ал өз тарихында біресе Әулие-Ата, біресе Жамбыл атанды. Бүгінде Тараз Қазақстандағы жанға жайлы шаһарлардың бірі. Бұл жерде үйлену тойын оңтүстікке тән әдетпен аста төк қылып жасайды. Жолы болғыш жігіттер фильмінің кейіпкері Василий Алибабаевичтік Джамбул. А при чем тут Джамбул? Потому что там тепло. Там мой дом, там моя мама. деген сөзі дәл осы шаһар туралы айтылған еді. Қазіргі кезде кино кейіпкерге арналып қойылған ескерткіш те бар. Дегенмен бұл аптада тараздық қалыңдықтар біраз жаурайтын болды. Тойлары суық кезде өтіп жатыр. Есесіне бас жүлде жолындағы сайыс өте қызу болмақ. Бұл аптаның сайыскерлері сан салтанаттарын паш етуге дайын, ал мынау солардың дәл өзі. Раушан, 22 жаста, фотограф, той қонақтарының саны 300 адам, бюджеті 2.700.000 теңге. Гүлбаршын, 25 жаста, биолог, той қонақтарының саны 250 адам, бюджеті 2 миллион теңге. Шолпан, 21 жаста, болашақ ұстаз, той қонақтарының саны 250 адам, бюджеті 2,5 миллион теңге. Мәриям, 27 жаста, заңгер, той қонақтарының саны 250 адам, бюджеті 5 миллион теңге. Бой жеткендердің қай-қайсысы да жеңіске жетуді көздейді. Әйтпесе байқауға қатысып керегі не? Бірақ әзірге ешқайсының бойынан ондай құлшыныс байқалмайды. Олар да жөн, бір-бірін алғаш рет көріп тұр ғой. Менің атым Гүлбаршын, жолдасым екеуміз 6 жыл бұрын таныстық. Менің есімім Шолпан, жолдасымның есімі Ислам. 10 күн арасында тұрмысқа шықтым. Мінекей енді жақында біздің тойымыз болады. Шолпанның тұрмысқа шыққанына 1 жылдай болып қалды, ал басқа қыздардың сүйгеніне қосылып, түтін түтету туралы арманы әне-міне іске аспақшы. Менің атым Мариям, менің жолдасымның аты Ақылбек болады. Біз екеуміздің танысқанымызға 3 жыл болды осы жылы. 4 рет қана кездестік. Уақытым соған ғана жетті. Қайттан Астанаға кеттім. Үйленетініміз туралы біз телефон арқылы сөйлесіп, келісімге келдік. Ал 4-ші қалыңдық өз сезімін сынауға қанша уақыт жіберді екен? Менің есімім Раушан, жолдасымның есімі Дәулет болады. Менің жолдасым әншілікпен айналысады, яғни той бизнесімен. Екеуміздің танысқанымызға 3 жыл уақыт өтті жүргенімізге.
Мінеки, байқауға қатысатын бір қыздың өзгелерден басымдығы бар секілді. Кеу жігіттің той бизнестен болуы айтарлықтай көзір. Бәсекелестердің қауіптенуіне болатындай себеп. Раушан сөзіне қарағанда, өзі де, өзінің жолдасы да өнер адамда жүрген адамдар болғаннан кейін, олардың тойлары мен ойымша қызық өтетін секілді. Ендеше ойын-сауық бағдарламасы туралы әңгімені жалғастырайық. Тамада кім болады? Тамада базар жоқта ойнайтын Армани болады. Қандай шоу программалар болады? Не ұйымдастырдыңыздар тойларыңызға? Шоу программада мен өзім өлең айтамын. Шолпан қарапайым қыз екен, ол да майысып қалған, сондай бір ауылдың қарапайым қара қызы. Бірақ Шолпан соншалықты аңқау емес. Ол шын мәнінде ішкі сырын жая бермейді екен. Мүмкін менде фуршет болуы мүмкін, сосын баннер болуы мүмкін, және оташулар той мейрамхананың ішіне кіргізуі мүмкін. Сосын мен нені фуршетті жүрек ретінде қоямын, арнайы заказбен дейді, арнайы жасатып жатырмын тортты. Сосын аға жеңгелеріміз бізге арнап жанды дауыста домбырамен айтса мүмкін, соларға қосылуы мүмкін, менің бірге дуэт болуымыз да мүмкін. Ал керек болса, Шолпан осының бәрін бүгіп қалыпты. Соған қарағанда бәсекелестерін таң қалдырмақ шоу. Ол тіпті безендірудің жайын да ойластырып қойған көрінеді. Менің ресторанымның іші ақ грейт шырын деп аталады ол ресторан. Мейрамхананың іші негізі өзі әппақ. Сондықтан да ол мейрамхананың ішінде жаңағы LED экраны болады. Қандай түсте болады? Өзі ат айтып тұр, қалай болады? Ақсарай деп, сол себепті іші ақ. Бұл аптадағы тойханалардың басым бөлігі ақ түспен безендірілетін секілді. Бағалау оңай болмас. Алайда әр бойжеткеннің өзгелерден ерекшелену үшін тапқан өз амалы бар. Мен шоу программа қатты мән беремін. Сосын тостарға, мысалға біздің тойда, мен тойымда көп тост болмайды. Маған қыздардың шоу программалары ұнап жатса, бағасын аямаймын. Ал егер ұнамаған жерде ұнамады деп айта аламын. Жоба қатысушылары Раушанмен бәсекелесудің оңайға соқпасын сезіп үлгерген сияқты. Басты қарсыласым Раушан деп ойлаймын. Сол сүйкімді келіншек. Жақсы қарсылас Раушан. Раушан ақылды, сонымен қатар кішкене бір қулық мінезде бар сияқты дейді. Әдетте басқа қыздар шоу бағдарламадан көрі қалыңдықтың бейнесіне көбірек көңіл бөледі. Киетін көйлектерін сағаттап әңгіме қылса да жалықпайды. Шлифі жоқ болса деп ойлайтын. Бірақ ойымда көйлек таппадым мен. Сол себепті мен шлиф мен алдым. Но көйлек ручная работа. А цветі қандай қазір? Цветі шампань патаны өзім тігіп жатырмын. Басынан өзім пішіп, өзім тасын, өзім бәрін өзім жасап жатырмын. Букет қандай болады? Букет мен өзім жасаймын. Маған қатты бәсеке Гүлбаршынның тойы болуы мүмкін. Өз қолынан жасалған бұйым, ол әр кезде бірінші көрініп тұрады біріншіден. Екіншіден, ол барлық мүмкіндігі бар оның жасауға. Мен ойлаймын, Гүлбаршынның тойы маған қарсылас болатын шығар деп. Қыздар енді Раушаннан ғана емес, Гүлбаршыннан да қауіптене бастады. Оның да жөні бар. Қалыңдық көйлегін өз қолымен моншақтап шықпақшы. Ал Мәриямның уайымы бәрінікінен асып түсті. Мен тойға кетін көйлегімді нақты әлі алған жоқпын, бірақ менің ойымдағы көйлек Гүлбаршынның алған көйлегімен ұқсас болып келетін сияқты. Сондықтан да енді қазір мен ойланып отырмын. Сондай көйлек ала берейін ба, әлде басқа көйлек қарайын ба деп. Шолпанның көйлегі қандай болар екен? Менің көйлегім 3D форматта болуы мүмкін. Екі түрде фото тағуы мүмкін. Біреу қысқа, екіншісі ұзын болады. Шашын құртылады деп ойламайсыз ба, екеуін киген кезде? Жоқ, оған енді аса мән беріп жатқан жоқпын. Әлде мастер жүре ме жаныңызда? Мастер жүруде мүмкін. Ал Раушан көйлегін айтып, көп мақтана қоймады. Себебі оның бәсекелестерін шоу бағдарламамен таң қалдырсам деген үміті бар. Менің той көйлегім болады изумруд цветті, және де пышный, домалақша киген, ручная работа. Басты қарсыласым Гүлбаршын мен Шолпан деп ойлаймын. Мен оған бір көзбен қарағанда сол екеуі көзіме түсті. Сонда қыздар Мәриямның тарапынан ғана бәсекелесті аңғармағаны ма? Мариям өзі андай эмоциональный адам, мінезі ашық. Мариям ол өте қарапайым, онымен сөйлескен маған ұнады. Мариям ашық, адамдармен тез тіл табыса алады. Мәриям бәсекелестерінің бәрін баурап алыпты. Бәлкім бұл оның басты жүлдеге қол жеткізу үшін жасап жүрген амал шығар. Себебі әр қатысушының өз стратегиясы бар. Барлығы бағаны төмендетіп қоятын сияқты, өйткені әр қыз жеңгісі келеді ғой.
сол жеңісіне ұмтылып, мүмкін қызғаныш та болады, көремаушылық та болады. Раушанның түйсігі алдады ма жоқ па, оны бүгін көреміз. Ал әзірше қыздар бір-бірімен кездескендеріне қуанышта. Таныстық үшін қыздар. Бұл аптада алдымен қонақ күтетін Раушан мейрамханаға 300 адам шақырылыпты. Тойдың шығыны 2.700.000 теңге. Сәлем, менің атым Раушан. Жасым 22-де. Менің тойым қызықты әрі керемет өтеді. Раушан мен Дәулеттің осындай тойға ұласқан таныстығы үйлену тойынан басталыпты. Жігіт ол тойға ән айту үшін барған екен, ал Раушан фотограф болып жұмыс істепті. Тамада әнші балалар келді, соның ішінде Дәулет болды. Әзілеп сөйтіп сөйледі. Бірақ мен арғара ұялдым да, өзім жұмысымды істеп, фотоаппарат алып түсіріп кете бердім. Ал подругам соқта отырды. Сөйтіп барып, Дәулеттің жолдасы, яғни досы, сол кезде мен номерін сұрапты. Сол қыздың номерін сұрап, ол маған келді. Сен номерін сұрап жатыр, сөйлес көрсей, сөйтіп барып, жарат берсем беріп көр, сөйлес көрейін дедім. Дәулет қызға түн ортасында Раушан тойдан шыққан кезде қоңырау шалды. Сөйтіп оны бірден тамақтануға шақырды. Қыз келсе кетті. Той біткен сайын екеуміз бір жерден барып тамақтанып жүрдік. Солай өтті 3 жыл. Маған ең бірінші жүрген кезде, мен өзі 20 жасым болды. Игрушка кеп берді маған. Туған күнде сол кезде Төреғалидың концертіне бардық. Бірден білдім, жақсы қыз екен, момын қыз екен. Сөйтсе момын емес екен ғой десең. Өзін жылан екен 2 жылдан көрсетті десең. Әзілі оғаштау екен. Бәлкім Раушанға сол мінез ұнаған шығар. Әйтеуір бой жеткеннің көңілі осы жігітке ауып, оның жанынан шыққысы келмей қалыпты. Дегенмен бір рет табыс табу үшін Алматыға кеткені бар. Алайда жігіті Таразға қайтуын өтінді. Раушан оның сөзін жерге тастамай, айтқанын бірден орындады. Молодец. Мен не айтам? Рахмет. Жалпы Раушан үлгілі келін, сүйгенінің көңілінен шығу үшін бәріне дайын. Қатты боянба дедім мен. Боянбайсың дедім, боянған жоқ. Қысқа кимейсің дедім, оны да мақұл деді. Мұндай жұмсақ бой жеткенді ата-анаңмен де еш алаңсыз таныстыруға болады. Раушан Дәулеттің анасына бір көргеннен ұнады. Сөйтіп жігіт қызға сөз салатын болып шешті. Тек тез қимылдау керек, себебі қаланың сұранысқа ие әншісі болғандықтан оның уақыты тығыз. Ресторан таңдап қойып, бәрін тамада, жаңағы керек нәрселерін бәрін дайындап қойдық да. Раушан әкесіне менің мамам звондап, осылай үйленейін деп жатыр екен деп, ештеңе болған жоқ. Мен қолым тимей, квартираны адамын ғой мен негізі үйде. Солай үйдегілер солай дейді, мен андасында келем үйге, киім ауыстырып кетем, кетем. Киім ауыстырып кетем, кетем. Айтарлықтай романтикада болмады. Дәулет Раушанның қолына алтын жүзік тақты, сосын қайтадан басқа біреудің тойына ән айтуға кетті. Раушан болса сүйгенін өздерінің тойынан кейін жиірек көретін шығармын деп дәметеді. Бір аптада 7 күн болса, мен соның бір-ақ күнде үйде болам ғой, былайша айтқанда. Оған ешкім қарсы болмайды. Мен ата-анам бұрыннан біледі, үйреніп қалған. Тойда жүргеннен кейін біледі ғой Раушанда. Кейбір қонаққа шақырған тойларға да өзіммен бірге алып барам, өзім барам. Сол үйренген адаммен өзім барып. Мен жан-жақта жүрем, бір күнде 5 тойда болам, мысалы. Үлгеріп ән айтып жүрем 5 ресторанда. Айғада барам ей, жұлдызда жанам ей, күнде сүйгім болса, қасымда қалам ей. Дәулет өзін ән айтуға шақырған тойлардың еш қайсысынан қалмайды. Тіпті Раушан келіндер бәйгесінің бас жүлдесін жеңіп алса да, тойдан кейінгі саяхаттан бас тартып жұмыс істей беруге бел байлап қойыпты. Не дейміз? Тек тапсырыс алдым деп, өз тойынан кетіп қалмаса болғаны. 100%-ке толықтай керемет деп те айта алмаймын. Қарсыластар деп айтты, енді онысы құлаққа жағымсыз естілді. Соған қатты бір жетін ренжісім болды. Кішкене күтіп қалдық, кішкене тұрып қалдық, қай жерге отырарымызды білмей. Меніңше яттау болды. Раушан тойдың алдында ұйқысын қандырып алмақшы болып, өзін сәндейтін шеберлерді түскі сағат 1-ге шақырыпты. Алайда бәрі уақытында бастала қоймады. Анау-мынау деп жүргенде сағат 2-ге 20 минут қалды. Шаштараз ақыры өз жұмысына кірістау. Раушан тым сабырлы болып көрінеді. Біз күніге тойда жүргеннен кейін
онда қобалжу деген жоқ. Көргеннен кейін көпті. Бүгінгі күн той күніне емес, әдеттегі жұмыс күніне ұқсайды. Ал Раушан өзінің бүгінгі жұмысына мұқият дайындалған сияқты. Мен өзімнің шаш үлгімде қызға айттым. Тура солай істейді деп ойлаймын, енді көңілімнен шығады. Дегенмен қалыңдық сенім артқанның жөні осы екен демей, бәрін өзі қадағалап отыр. Тіпті әр тал шашының қалай жиналғанына мән беруде. Бира есет жаттырма әлде жинала ма? Биралар. Қалыңдық тәжін алдын ала киіп көрмекші. Бұлай тағамыз ғой, тағартқа. Осылай дем, е? Раушанның шашы қалың екен, оңайлықпен жинала қоятын емес. Оның үстіне қалыңдық та шеберге қайта ақыл айтады. Примерно бұлай емес, қазақ үй сияқты ұнамайды маған. Түс қамайды ғой, шашым түс қамайтын жер той қойдым. Кейбір невесталардың шашы бычыт болып едім. Раушан қанша жерден сабырлымын десе де, шашын уайымдай бастады. Ол аз болғандай, тағы бір қиындық туды. Раушан? Келме менен қайнап кем? Открыть чем болып тұр ғой? Жанде басқа ешкім жоқ па? Ешкім жоқ бөлім жүр. Менкі болмаса, мен ғана жапсырмай осыған ақ жапсырасасыншы. Менкі андай мен целый емес дебесін да? Бір жақсы жері жасанды кірпік Раушанға емес құрбысына жетпей қалыпты. Ақ көңіл қалыңдық енді оған өзінікін бере салмақшы. Бүгінгі бейнесі бәсекелестерінің сынына түсетін қыздың мұнысы қалай болар екен? Осы кезде шаштараз жұмысын аяқтап, тәжді кигізе бастады. Раушан бұл іске қатты мән беріп, мұқият қадағалауға кірісті. Енді ұстап тұрсаңыз, мен осы жерден қадаймын. Тура солай ұстап тұрмыз. Нормально ғой, точно ғой, да? Дәл ортада тұр. Я, мұншалықты сынап мінеуді ешқандай шебер көтермейтін шығар. Артық болды ғой, Раушан шашын сәндейім деп жүріп, өздерінің бүгін серуенге шығуды жоспарлағанын ұмытып кеткен секілді. Гулянканы 4:30, сонда 5-ке тамашамыз. Күн сағын болып тұрған қарам. Жарып қоямыз екен. Мен өсіп тұрамын. Қаранам қисық тұрған жоқ па қараш? Жоқ, қисық емес. Бір кісілер қобал жиын деді ғой. Міне тіпті шаштараз да байқап қойыпты. Шаш үлгісі әрең дегенде Раушанның көңілінен шықты. Енді бет әрлеуші іске кіріседі. Ал сағат 4-те серуенге аттануға жас жұбайлар анық үлгере алмайды. Сен қандай болғанын айт. Негізі қоңыр түсті болса кішкене көзді ашады. Қоңыр қара, қап-қара емес. Қалыңдық басты нұсқауын айтты. Енді іске кірісе беруге болады. Ал жасанды кірпіктің жайы не болды екен? Раушанға жете ме жоқ па? Раушан кірпіксіз қалмайтын болды. Құрбысы барып өзіне басқасын сатып әкеліпті. Макияж жартылай дайын болып қалды. Осы кезде күтпеген жерден күйеу жігіт кіріп келді. Өмірінен танықы жақ болған соң. Бишілердің амансы бен ойын көйді қан. Оянатын оңамайды. Ақышта абайла. Сен де абайла бір жүгі Күйеу жігіт әзілдеп қоятын емес, ал қалыңдықтың көңіл күйі түсіп кетті. Рас, сырт көзге сыр берген жоқ, бірақ кірпіктері жабыспай жатыр. Клинивлы жапсырса ой ма? Күтіп берейін мен? Әлі маған өзің көлемді түсеттізет бұл. Ойбай, арғақ болдым оны. Раушан, әзілде боямай қоям. Күліп отырма, жылап отырма, қалыңдықтың шыдамы таусыла бастады. Ал күйеу жігіт отқа май құя түсті. Ол қатты қоймақ қой, сені де бір теуі мүмкін мен. Білесің мен? Басым істеймін. Сөзінің түрін қара, бет әрлеуші Раушанды бояндырудан бас тартпаса болғаны. Бірақ осы кезде күйеу жігіттің көңілі өзін ауды. Мен шашымды істеп бересің ба? Осындай? Ұнап отырман, істеп берейін. Күйеу жігіт айнаға қарап, сәнденем дегенше, бет әрлеуші өз жұмысын аяқтап үлгеретін болды. Енді Раушан да қабаттасып сөйлей бермесе, жақсы болар еді. Болашақ жары Раушанның боянғанын расымен жақтырмай тұр. Бірақ қалыңдық та алған бетінен қайтар емес. Тіпті ернін қайтадан боямақшы болып шешті. Макияжым шаш үлгім өзім көңілінен шығып тұр. Ең бастысы алдында кішкене помада дейді ғой. Жабық түсті болып қалды, ашық емес.
Раушан желегін әдемілеп тағу үшін де көп уақыт жіберді. Ал бұл кезде кешқұрым болып қалған еді. Тараздық жас жұбайлар зиярат жасайтын қасиетті орындардың бірі Қараханның кесенесі. Қалыңдықтың бәсекелестері сол жерге жиналып жатыр. Раушан оларды сағат 5-ке деп шақырды. Мен өзім тойда жүрген кезде 6-7-те шыққан кездерде сол жағын түсінеді деп ойлаймын. Әрине, аязды күні далада тұрмай үйде, жылы жерде отырсаң, кешіккен адамдарды кешіруде жеңіл болар еді. Бүгін расымен ақ аяз қатты болып тұр. Оның үстіне күн де батып кетті. Мәриям мен Шолпан тоңази бастады. Сағат уже қанша болды? Ровно жарты сағат күттік уже. Жалты болды, иә. Екінші точка президентский паркта, по-моему, да? Сол жаққа бара берейік, мүмкін сонда шығар олар. Гүлбаршын кешігіп қалды. Сөйтіп ол бірден тұңғыш президент саябағына барды. Кеу жігіт пен қалыңдық та осы жердекен. Суретке түсуге кірісіп кетіпті. Сағат 6-да келген көрінеді. Біз барған кезде ол екеуі уже суреттеріне түсіп. Қатты біраз жаурап, тоңып тұрдық. Ұзақ күтіп қалдық біз Мариям екеуміз. Соған қатты бір шетін ренжісім болды. Той әлі басталған жоқ, ал қыздар өкпелеп үлгерді. Дегенмен көңілдеріне медет болатын бір нәрсе бар. Қалыңдықты, яғни оның бейнесін талқыға салу мүмкіндігі туды. Кольцосы, что-то этот көйлектің ішінен кольцосы несі көрініп тұр, иә? Білініп тұр. Дұрыс тұрмай тұрған сияқты. И надо сказать, чтобы да, поправили. Келіншеген жаураған шығар енді. Өйткені біз киіммен тұрмыз, көйлегі жақсы. Өзіне жарасымды. Ешқандай несі жоқ. Бірақ макияжын несін байқапты, что-то көрінбей тұр маған. Қазір жақындағанда көрмесем. Сылтау табылды. Сәлемдесіп құттықтаған кезде қалыңдықтың макияжын жақыннан көріп алуға болады. Макияжы өзіне сәйкес қатты бүйтіп, кейбіреулері бір қатты өзін бүйтіп толық қып көрсетеді, кейде қатты арқып көрсетеді, ал өзіне үйлесімді болып, өте жақсы болып көрініп тұрды макияжы. Қыз макияжы бірден көзімізге түсті, өте аккуратно. Шаш үлгісі өзінің коронасымен бірге өте әдемі болып көрініп тұр, бірақ та кекілі өзіне сәл ыңғайсыздық тудырып, алдына түсіп тұрды. Макияжға келгенде күйеу жігіт пен келіндердің талғамы қарама-қайшы болып шықты. Раушан, бәрекелді, өз ойыңнан қайтпағаның дұрыс болыпты. Суық далада тұрып, көп сөйлесе алмайсың. Сондықтан қалыңдық жұрттың бәрін лимузинге шақырды. Достар өте ұйымшыл екен, қарапайым. Бізге өте жақсы көңіл бөлді деп ойлаймын. Бізге жақсы қарады бәрі. Жылы қабақ танытты. Лимузинде енді ол жақ кішкене іші салқын болды. Сұрақ көбейіп кетті. Келіндер бәйгесіне қатысасыңдар, қалай қарсыластар деп бірінші онысы құлаққа жағымсыз естілді. Байқалып тұр, қыздардың көңіл күйі әртүрлі екен. Біреуі бәрін жақсы қырынан ғана көрсе, екіншісі тек жамандаумен отыр. Бүгінгі шайқас қызық болатын секілді. Да, классно. Достар өте көңілді екен, е? Достар аз болса да, бірақ көңілді. Көрінесің, бірақ көңілді. Сәлет жақсы. Өзінің кешігіп келгеніне қарамастан, әзірше Раушанның жолы болып ақ тұр. Бәсекелестері бәрін мақтап-мадақтауда. Әлде олар қараңғы жерде қалыңдықтың жүзін анықтап көре алмады ма екен? Критиковать ететіндей нәрсе болған жоқ, потому что бізде ұзақта болған жоқ. Жағымсыз былай айтып үлгеретіндей де уақыт болған жоқ. Демек, қыздар көп ұзамай жалпақ шешей болғандарын қояды ғой. Бойлары жыли салысымен сынды қарша бората ма? Былай жақсы болды, бірақ өте жорып қалдық біз. Менің ойымша дұрыс емес деп ойлаймын. Меніңше яттау болды. Үлкен кісілер, олар кішкене шетте қалып қойды. Мейрамхана дәл қазір жып-жылы, жап-жарық болып тұр. Бәсекелес бикештер де сол жаққа қарай бет алды. Вау, іші сондай жылы екен. Жақсы екен, бірақ баннері жоқ екен, да? Мен ойладым, тойханаға келетін кезде мүмкін баннер тұрады,
сосын фуршет жасайды деп, бірақ та мен онда ештеңе байқаған жоқпын тойханаға кіргенде. Сосын аса қатты безендірілді байқалмады. Ресторанның өзі қалай безендірілген, дәл сол қалпында қалдырған. Қыздар баннерді ғана емес, меймандардың тізімінде таппай қалды. Өздері әбден шаршады. Тізе бүгетін орын болса, отырғылары келіп тұр. Осы кісілер макет той иелері. Сұраймыз, может, подойдем, да? Мүмкін барып сұраймыз. Кешіріңіз. Катя? Сіздер бізге не отвлекайтесь, просто бізге қай жерге отыратыныңызды айтсаңыз. Қазір көресің. Айтқан қазірлері ұзап барады. Жоба қатысушыларының той залын мұқият зерттегеннен басқа малдар жоқ. Нелер, гүлдер прям ұнап тұр. Гүлдер әдемі екен, да. Кімдердің отыратын жерлері күшті екен. Раушандардың. Стол да жақсы. Бәрі біркелкі аккуратно тұр. Әдемі бәрі жақсы. Именно вот жастардың отыратын орындықтары ұнады бізге. Гүлдермен безендірілгені ұнады. Қыздар жас жұбайлар отыратын орында бір ауыздан мақтады. Ал баға қоюға келгенде сөзі менісі бір жерден шыққан жалғыз Мәриям болды. Тойхананың безендірілуіне 13 балл қоямын. Себебі тойхана өте сондай ашық, кең, гүлдермен безендірілген. Той безендіруіне 10 қоятын едім. Баннер болған жоқ біріншіден, екіншіден мен фуршет күттім. Тойдың безендіруіне мен 7 балл қоямын. Баннері болмады, сол себепті. Бұл қалай болғаны? Үйлену тойына қатысты шаруаларды жетік білетін Раушан баннер жасатпаған ба? Оның үстіне мұндай тойда меймандардың тізімі де болуы керек қой. Енді міне, бәсекелестер қайда отырарларын білмей бір шетте тұр. Ендігі орнымыз барып көрер мүмкін? Тізімді барып көрейік. Қойды ма екен тізімді? Жоқ, что орында әлі пока жоқ. Қолдарында ұстап жүр ғой тізімді. Кішкене күтіп қалдық, қай жерге отырарымызды білмей. Одан кейін біз жаңа бірінші достары деген столға отырдық та, одан бізге қайтадан басқа столға отырғызды. Теріс қарап отырып қалдық, бізге ыңғайсыз болды. Әйтеуір орын тауып отырғызды. Оларына да рахмет. Бірақ теріс қарап отырғандықтан қайта арттарына бұрылып қараумен болды. Өйткені Раушанның әдемі бейнесін толық көргілері келіп барады. Раушан көйлегі өз айтқанда қолмен тігілген бәрі сондай, бірақ ол солай болып шықты. Үсті де қолын, көйлегінің етек жағы да бәрі күшті болды. Әдемі, маған ұнады. Шынымен де қолмен тіккен ерекше көйлек. Ручная работа екен, диадемасы, фотосы көрініп тұрды. Көйлегінің енді ручная работа екеніне көзім анық жетпейді. Міне, қыздардың пікірі екіге бөлінді. Сірә баға қояр кезде де бір ауызды бола қоймайтын шығар. Мүмкін жаңағы қыз жолдасы қасында қызыл кигендіктен болмаса, қасындағы жаңағы дружок қызыл галстук таққандықтан гүлдің кішкене қызыл қосу керек пе еді деп ойладым да. Букетмен күйеу жігіттің галстугымен сәйкес келмеді. Және де мен дружок пен дружкадан несінде көрмедім, гүлдерін олардың білдіріп тұратын дружка екенін. Бұл аптада өңкей тырнағасынан кір іздейтін қыздар жиналыпты. Мен қалыңдықтың образына 12 балл қоям. Себебі оның көйлегіне кальциясы кішкене ыңғайсыздық тудырды. Сосын фотосы да сәл ыңғайсыздау болды өзіне. Қалыңдықтың бейнесіне мен 10 деген балл беремін. Образына мен 9 деген балл. Себебі ол енді 100%-ке толықтай керемет деп те айта алмаймын. Ал бикештер той дастарханынан ауыз тиюге кірсіңдер. Бәлкім тым ерекше, бұрын соңды жеп көрмеген, өз әшші, дәмдеуіштері мол тағам түрін тауып қаларсыңдар. Масалатын бұрышы көпті, бірақ тұзы аз екен. Осты едім, бұрышы көпті. Жақсында мөлінбет. Маған тамақтан тефтелі өте қатты ұнады. Сіздерге Жаңа котлет жеп. Бәсекелес бикештер дастархандағы салат, котлет, бауырсақтарды жапырып жеуге кірісті. Тәбеттері жақсы екен. Дастархан татты ғой, бәрі жақсы болды. Или может біздің қарнымыз ашып тұрғаннан кейін шығар. Пока жеп істеп жатқан бәрі жақсы, дәмді.
Раушанның тойы тағы да мақтау алып жатыр. Ал өзі бәсекелестерін тек шоу бағдарламаның көмегімен тәнті қылуды жоспарлап еді. Айтқан өлең өте әдемі болды. Жанды дауыста айтқан өлең. Бірақ тамадан шыңғырғаннан қатты жүрдім. Дауысы қатты асабаның аузы жабылатын емес. Ол қайта-қайта бірдеңелер ойлап табады. Мамамен ақылдасам, мамамен көп нәрсені. Папамен емес, мамамен. Ал кет, біздің мама кішкене шустая, кеттен, шабалық қайда! Маған жылар тамадан әке шешесін таныстырып өткені. Жақсы қылды. Ата-анасы қарапайым, сондай спокойный адамдар екен. Оларға как раз таки осындай тамадан көмегі керек та. Таныстырып базалы провел молодец. Ата-анасы кішкене толқығаннан кішкене өзі жүрді. Жоба қатысушыларының мына ортаға бой үйреніп, өздерін сыншы емес, мейман ретінде сезіне бастаған секілді. Ал қазақтың тойына келген қонақ тамақ ішкенді жақсы көреді, әсіресе еттің орны бөлек. Еті жұмсақ, жақсы. Қазір болса арзу салсалады. Мен жақсы. Особенно алып шыққандар ұнады. Әдемі қылып алып шыққан. Киімдері бәрі бір-біріне сай. Және официанттардың киімдері, жүргендері, бойлары бәрі бір келді екен. Өте жұмсақ болды. Және қамырлары да өте сондай қолдың қамыры екен. Өздері жайып, өздері салған екен. Онысы білініп дәмді екен. Өте майлы сондай шықты еді. Етін біз өйткені түгелде жеп қойдық. Ал енді қыздар тамақ жағын ойламайтын шығар. Ойнап күлетін уақыт келді. Екі қыз, екі баланың жаңағы Сарман тобының билеп өлең айтқан жері ұнады. Өте жақсы, сонда бәрін қызықтырды, барлығы биледі, қызықты өтті. Сол ұнады. Иә, биледік біз, ұнады, бәрі жақсы, бәрі бізбен қалмықтай биледі, бізді биге шақырды. Біздің қатаң сыншылардың көңілін дәл бұлай көтеру екінің бірінің қолынан келмейді. Ал мына тойдағы асаба мен әншілер ересек адамдарды да ойнатып жіберді. Би жарыста екі үлкен кісіні билеткен, меніңше яттау болды. Сосын құдағиымен жаңағы Раушанның анасымен екеуі тауықтың өлені қоп қойып, бірін-біріне билегені. Енді ол жерде үлкен кісі аса үйтіп жаңағы істемеу керек пе еді деймін. Шолпан да өзгелермен бірге күліп, мәз-мәйрам болып жүреді. Сөйтсек асабаның жұмысын да бағалап үлгеріпті. Ол кісі енді сахнаның адамы болғандықтан, той жүргізу ол кісіге мүмкін емес шығар деп ойлаймын. Себебі ол кісі басқа адамдарды бүйтіп өзіне қаратуы кішкене төменірек болды. Ол өзінің құрдастарына көп көңіл аударды деп ойлаймын. Себебі басқа жаңағы үлкен кісілер, олар кішкене шетте қалып қойды. Шолпан есебі түгел қыз екен. Алғашқы кездесуде бәсекелестеріне ағынан жарылып ештеңе айта қоймады. Енді міне асабаның сөзіне күліп отыр еді. Сырт айнала беріп, жамандап тастады. Одан Гүлбаршында қалыспады. Асабаны ол да ұнатпай қалыпты. Бишілердің билеген билер де жақсы болды, костюмдары да жақсы болды, өте ұнады. Тамадан ойнатқан ойындары да жақсы, тек бір асырып
қалжыңнау болмаса, әрине. Групповой дейді ғой, бәрі бірге билеп, сосын секіріп, барлық адамдарды өзіне жаңағы иіріп, солармен бірге, бәріміз бірге жаңағы орнымызда отыра алмай дейді ғой, солармен бірге қосылып біз де биледік. Раушанның тойындағы 300 қонақтың жартысына жуығы әншілер мен шоумендер. Сол себепті бұл кеште ойын сауық таусылмайтын секілді. Той басында басталғанда бір қарапайым басталған сияқты болған еді, бірақтан ортасына келе маған той өте қыза түсті. Өйткені тойда болған шоу-программа өте жақсы өтті. Қызықты жаңағы номерлар болды. Мысалы, жаңағы Ақтаудан келген досы Балдақпен болса да өнерлі жігіт екен. Бәсекелес бикештердің көңілі көтеріңкі. Дегенмен олар бірнеше жылдан бері той бизнесте жүрген кеу жігіттен ерекше бірдеңе күтуде. Тек сол үміттері ақталар мекен? Жас жұбайлар тойдың бар жауапкершілігін танымал асаба мен қонақтардың мойнына артып қойған құқсайды. Дәулет, қандай өлең қойсын? Сен өзі жаулап олайын деп жүрсің. Өші, сен қорқақсың деген. Раушан, қандай өлең қойсын? Өзің қорқақсың деген қойсын. Дәулеттің айтқан өзің шынымен бар, Раушан молодец! Долго жаулап сен қорқақсың! Мен жеңдім. Не болды жеңіп тұрсың, бір бар? Кім жеңді? Мен жеңдім. Раушан астырып бір екенді? Кім жеңді, Раушан? Күйеуім. Күйеуінің атын да білмейді ғой мына қыз десең. Кім жеңді? Ай, Дәулет жеңді. Шамаланбай, шамалан деді. Бәрін сүйеміз. Адима деген группа келіп, екі қыз, екеуі егіз қыз ба, тоже өте қызықты өлең айтып берді. Олардың үстіндегі костюмдары, бишілердің костюмдары жаңа және көзге жаңағы қанық түсті екен, өте сондай көңілді көтеретіндей би билеп берді. Кеу жігіт пен қалыңдық ең болмаса вальс билейтін шығар. Жастардың вальсындағы қызды жігіт айналдырған ұнады. Болды ма? Кештің ең романтикалық сәтінен алған бар әсерлер осы ма? Бәлкім енді кеу жігіт ән айтатын шығар. Қонақтар өзгенікі емес, өзінікі ғой. Өзінің жолдасы әнші, мен сол себепті одан күттім да. Мүмкін екеуі бірге қосылып айтады. Мүмкін жолдас жаңағы жұбайына арнайды деген сияқты. Бүгінгі жұптың өздері де тойға жаңағы жұмыстары тоймен байланысты екен мен хабардар болғандықтан, енді олардан бұдан да үлкен нәрсені күттім. Бірақтан жігіттің өзінің тойында өлең айтпағаны ол дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ол басқа да тойларда оны өлең айтып жүргендерін елдің бәрі көрген, білген. Әрине, бәсекелестер кеш бойы ерекше бір тосын сый болатын шығар деп асыға күткен еді. Бірақ ол үміттер ақталмады. Ондай шарик, ондай ерекше бір қойылым болған жоқ, қарапайым. Әдеттегідей шоу бағдарламаға мен даже 12 деген балл қоям. Шоу бағдарламаға 13 балл қоям. Тамада бәрін бір ауыздан ұйымдастырып, бәрін бірдей ұстай алған жоқ. Шоу программа бәрі жақсы болды. Қоятын бағам оған 7.
өйткені тамаданың кішкене тыс әзіл болды. Сол себеп. Гүлбаршын қызық екен. Мақтап алады да, соңында қатал үкім шығарады. Ол да анау айтқандай аңқау қыз емес. Маған таңғаларлықта ондай ештеме болған жоқ. Таңғалатындай ондай әсер алған жоқпын. Қыздар қатал төреші болып шықты. Бүгін оларға торттың дәмін бағалау ғана қалды. Торттан біз кішкене ғана дәм таттық. Тәтті болды. Жастардың торты өте майлы болды. Мәриям мен Гүлбаршын әр түрлі торт жегендей сөйлейді. Екеуі бір тойда, бір дастарханның басында отырып еді ғой. Бір айта кетерлігі, қыздар кеш бойы ішіп жеумен болды. Ойын сауық, ән мен бидің кезінде де ауыздары тыным таппады. Сол себепті дастарханды жоғары бағалайтын шығар. Кейбір ресторандарда, допустим, жеміс жидектерін әдемілеп безендіріп қояды. А мұнда дастарханда жеміс жидектерді үйдегідей, әдеттегідей жаңағы ыдысқа салып, жинастырып қойған, бірақтан онда кесіп, ондай қойылмаған. Дастарханға қоятын бағам 10 деген балл қойырып. Менюға 14 балл қоямыз. Себебі жаңағы шар сондай кішкене ұйымдастырып, өз кішкене тағы безендіру керек еді. Демек, бәсекелестерге тағамдардың дәмді болғаны жеткіліксіз. Алдарына әдемілеп тарту керек екен. Тіпті қол ашық Мәриям да бағасын төмендетіп қойды. Гүлбаршын туралы айтудың өз артық. Вау, дейтіндей ондай ештеме болмады менюда. Кәдімгі өзіміздің дәм татып жүрген тағамдар болды. Дастарханға мен қоятын бағам 7. Өйткені ешқандай таңғалып, ондай оформление болған жоқ, бірақ қалған бәрі дәмді болды. Гүлбаршын 7 деген санды жақсы көріп қалған ба? Барлығын дерлік 7-ге бағалады. Раушан бүгінше өзіне тиесілі ұпайларды түгел алып болды. Енді ол қалыңдық деген атпен қоштасып, гүл шоғын лақтыруға дайын. 5 қыздан асып барып ана қызға тиді. Құтты болсын, сары қыз. Қыздың гүл лақтыруы өте қызық болды. Ол басында балалар қыздармен бірге қосылып, бір бала тосып алды гүлді. Содан соң тамада қайтадан қыздарды шақырып, ортаға лақтырып, өзінің бір құрбы қызып тосып алды гүлді. Міне, ән шырқалып, жақсы тілектер айтылды, сыйлықтар тарту етілді. Раушанның тойы аяқталып келеді. Бүгінгі қойылған ұпайлардың бәрі қарайлас болып шықты. Бәсекелестер той залының безендірілуін 30 ұпайға бағалады. Қалыңдықтың бейнесі 31 ұпай жинады. Дастархан мәзіріне 31 ұпай. Шоу бағдарламаға 32 ұпай қойылды. Бәрін қосқанда Раушанның тойы 124 ұпай жинады. Әрі қарай не болатынын ертең көреміз. Раушанның тойы енді менің тойымнан асып кетуі мүмкін, өйткені менің тойымды қарапайым. Менің тойыма қарсылас бола алмайды. Себебі менің тойым былай айтқанда романтикалық кеш болады деп ойлаймын. Әрі концерттік бағдарлама сияқты болып өтеді. Ертең көретіндеріңіз. Меніңше уже ескірген өлең сияқты. Ол өлеңді ауыстыру керек деп кеңес берер. Миды ашып кетті, оның шыны керекші. Адамды шаршатып жерді. Мен котлет жедім, бір котлет, ол котлеттің ортасынан тас шықты.